Ал енді екінші сұрақ, біз неліктен өз таңдауымызды дәл осы кітапты оқуға қойдық? Егер бізге қарсы сөйлеп жатқан адам, иә, біз таухидты оқу керек екендігін мойындаймыз, бірақ неліктен біз дәл осы кітапты оқуымыз керек, басқа да кітаптар көп қой десе, біз оған келесідей жауап береміз. Біз білім талап етушілер болып табыламыз. Ал бұл біз бізден бұрын осы жолды басып өткен білім иелерінің жолымен жүруіміз керек. Яғни біз өзіміз ойымыздан жаңа жолдарды тауып алып, немесе ойымыздан сол жаңа жолдарды шығарып алып солмен жүруімізге болмайды. Өйткені біз олар жеткен мақсатқа жетуіміз үшін солардың жолымен жүруіміз керек. Ал кім білімнің үстінен, ғалымдардың үстінен, кітаптардың үстінен, имамдар өсиет ететін жолдың үстінен тәкапарлық танытып одан бет бұрса, ол мақсатына жетпейді. Сондықтан да біз міндетті түрде әдептілік танытуымыз керек. Және бізге білім иелері өсиет еткен бағдарламаларға ілесуіміз керек. Жаңа жолды ойлап табуымызға болмайды. Тура сол сияқты нәрселер дүниелік білімдерде де, мысалы медицинаны алатын болсақ, оны кез келген адам кез келген жолмен оқып үйренбейді. Жоқ, оны міндетті түрде сол медицинаның мамандары үйретеді. Және медицинаны үйренгісі келген адам міндетті түрде медицинаның мамандарынан, сол саладағы білім иелерінен алады. Сондықтан да содан кейін шынайы дәрігер шығады. Сонымен біз осы кітапты бізге оны ғалымдар өсиет еткендіктен оқимыз. Ал енді осы кітапты оқуға, осы кітапты біліп үйренуге үндейтін басқа да себептер, ең біріншісі, онда өте маңызды мәселелер. Яғни, сені қабірде сұрайтын үш негізгі мәселе. Раббың кім? Дінің не? Пайғамбарың кім? Деген мәселе қамтылады. Екіншіден, оның авторы имам болып табылады. Аса жоғары Аллах оның өзіне де, оның кітаптарына да жер бетінде өзінің құлдары тарапынан өте жақсы қабылдауды нәсіп етті. Үшіншіден, осы кітаптың авторы өмір сүргеніне көп уақыт өтпеді. Сондықтан да ол қазіргі заманның көп құдайшылдары таратып жүрген адасушылықтар мен түрлі шүбаларға қарсы дәлелдер келтіреді. Төртіншіден, егер автор әлде бір мәселелерді қозғайтын болса, ол міндетті түрде оған дәлел келтіреді. Әрі бұл кез келген кітаптың негізгі ерекшелігі болып табылады, артықшылық болып табылады. Ал бесіншіден, автордың кітабы, дәл осы кітабы басқалары да өзінің мазмұнының өте қарапайымдылығымен, айқындығымен, түсініктілігімен және қысқалығымен ерекшеленеді. Оларды оқитын адамға бұл кітаптар өте жеңіл. Ал ең соңғы себеп, бұл кітаптың авторы білім талап етуші үшін және оны оқитын адам үшін жақсы-жақсы дұға етеді. Ал енді келесі сұрақ, үш негіз деген не ол? Үш негіз дегеніміз бұл адамға қабірде қойылатын үш сұрақ. Ол Раббың кім, дінің не және пайғамбарың кім? Төртінші сұрақ, осы кітапты оқудан бізге қандай пайда келеді? Бұл кітапты оқудың жемісі мен пайдасы сондай. Егер біз осы үш негізді білсек, сосын соларға сәйкес амал ететін болсақ, сосын соларға басқа адамдарды шақыратын болсақ, және осы жолда сабырлық танытатын болсақ білім талап етуде, оларға амал етуде, және оларға шақыруда, онда Аллаһтың қалауымен біз қабірде періштелер қоятын сол үш сұраққа жауап бере алатын боламыз. Ал енді бесінші соңғы сұраққа жауап, бұл кітаптың мазмұны қандай? Кез келген білім талап етуші әлде бір кітапты оқудан бұрын ең алдымен оның кіріспесін оқу керек. Өйткені кіріспеде автор өзінің терминологиясын және өзінің осы кітаптағы айтпақ болған негізгі ой пікірін
aşıp көрсетеді. Содан кейін ол кітаптың мазмұндамасына қарайды. Өйткені ол арқылы осы кітапта қандай мәселелер қарайтынын біледі. Ал біз осы кітаптың мәтінін 5 бөлікке бөле аламыз. Оның бірінші бөлігі 4 мәселе. Ал ол 4 мәселе Аср сүресіндегі айтылған білім, сол білімге сәйкес амал ету, оған басқаларды шақыру және сол жолда сабыр ету. Екінші оның бөлігі бұл кітаптың бұл 3 сұрақ. Яғни бұл жерде 3 сұрақ пен 3 негіздің айырмашылығын білу керек. Үшінші бөлігі бұл біз неліктен таухидті үйренеміз. Төртінші бөлігі кітаптың ол 3 негізді түсіндіру. Егжей тегжейлі. Ал 5-ші бөлігі бұл кітаптың қорытындысы.